Құрметті Батыс қаласының облысының азаматтары, Қазақстан Республикасының азаматтары, мен Ташкенбай Бақтияр Шарыптаулы, қалалық көпбейінді аурухананың директорының емдеуісі бойынша орынбасарымын. Қазіргі таңда біздің ауруханада мына коронавирусқа байланысты ауыр науқастардың басым бөлігі біздің ауруханада шоғырланған. Біздің ауруханаға түсу тікелей келуге болмайды, өйткені бұл карантинді аймақ. Бізде коронавирустық инфекциямен ауыратын науқастар жатады. Біз жаңа аймақтың ішіне кірген кезде толық қорғаныс құралдарын бәрін киіп, тек солай ғана келеміз. Сол себепті өздеріңіз жеке біздің ауруханаға жаяу келуге мүлдем болмайды. Тек қана жедел жәрдемге хабарласып, жедел жәрдем арқылы ғана коронавирус оң болса, біздің ауруханаға жеткізу мүмкіндігі бар. Егер де сізде коронавирус оң болмаса, сіз әлі оның дәлелденбеген коронавирус болса, онда облыстық көпбейінді ауруханаға, басқа да провизорлық стационарларға, өзіңіздің поликлиникаңызға баруларыңызға болады. Күніне кемінде 30-ға жуық науқас түсіп жатыр біздің ауруханаға. Бірі не жуығы 1-2-3 күн кислородқа тәуелді болады. Сондықтан да біздің ауруханаға өте үлкен күш түсіп жатыр. Мен сенем, біздің медицина қызметкерлері осы жүкті абыроймен алып шығады деп. Қазіргі таңда ауруханада 300-ден аса науқас жатыр. Науқастардың емдеу тактикасы, науқастарды жүргізудің ережелері, оның бәрін біз қазіргі таңда әлемдегі болып отқан үздік протоколдар дейді, соларды зерттеп, соларға сәйкес жүргізіп жатыр. Науқастарды қалай емдеу керек екенін, бұлауды қалай емдеу керек екенін біз қазір толық түсіндік. Сондықтан да халыққа мен дүрбелеңге түспеуге үндеу жасаймын. Біздің аурухананың медицина қызметкерлері 24 сағат 365 күн еңбек етіп жатыр. Медицина қызметкерлері барын қолынан келгенше істейді. Жұмыс қанша қиын болса да, қанша шаршасақ та, біз соңғы қанымыз қалғанша, соңғы денеміз шыққанша біз өзіміздің жұмысымызға, өзіміздің антымызға адал болып, еңбегімізді істейміз. Сіздердің тарапынан сұрайтыным, медицина қызметкерлерінің айтқан ұсыныстарын толық орындау, абыржып халықты дүрбелеңге салмау және де жаңа айтылып отырған рекомендациялардың бәрін толық орындау. Вот после болезни, потом посмотрите, вот появляются вот такие линии. Поперечные? Да, они отличаются от обычного. Да, от обычного. Это после выходит, будет выходить так болезнь, получается? Ну да, да. Легкие связаны с ногтями. Во время вот болезни, да, ног, структура ног немножко изменяется, а потом нормализуется. Гимнастику делайте на обязательно. Уже даже усложнила гимнастику, нашла еще одну гимнастику обязательно. На животе пропадите. Да, только стоя не получается, падаю, а вот сидя обязательно делаю.